Я өкініш көрай, алайықтардың айласына шара болмай тұрған екен. Бүгін Сенат отырысында болған әріптесім Айнұр Қуатқызы осы мәселе төңірегінде көптеген мәліметпен танысып келген екен. Айнұр, мына соңғы кездері ғаламтор алайықтары сан соқтырып кетті деген шағымдар көбейіп жатыр. Бүгін Сенатта депутаттар осы мәселені қарады ма? Не дейді? Шынымен осы алаяқтар, интернет алаяқтар, бұл оңай олжа табудың жолын кәсіп қылып алған сияқты. Мен осы сараптамаға дайындалып жүріп, көп деген мағлұматтарға қол жеткіздім, біраз зерттедім деп айтсам болады. Бір байқағаным, технология дамыған сайын мына интернет алаяқтар сонымен бірге дамиды екен. Яғни жасанды интеллекті қолдану арқылы. Енді осы тұста мен сізге бір статистиканы көрсеткім келіп отыр. Қараңызшы, елдегі барлық қылмыстың әрекеттердің 19% осы интернет алаяқтардың қатысуымен жасалады екен. Кейінгі жылдары оның сан түрі пайда болып, ал Ішкі істер министрлігі осылай деп отыр. Биылғы 8 айдың өзінде 13 мыңнан астам қылмыс тіркелген. Өкініштісі соның 3 мыңы ғана ашылыпты. Келтірілген шығын көлемі 20 миллиард теңгеге жуықтайды. Бұл тек ресми анықталғаны ғана. Мамандардың айтуынша, алаяқтардың қарамағына азаматтар мына жағдайларда жиі түсіп кетеді екен. Тізіп айтайыншы, хабарламалар сайт арқылы тауар сатып алмақ болып, алдын ала төлем жасағанда, немесе қылмыскерлер азаматқа телефон шалып, өзін банк қызметкерімін деп таныстырады. Түрлі желеу айтып, атына заңсыз несие ресімдейді. Сонымен қатар азаматтарға өз қаржысын инвестициялауға үгіттейтін топтар бар. Оңай және тез жолмен табысқа кенелесі келетіндер алданып, байқамай алданып қалып жатады. Кейінгі кездері WhatsApp желісін бұзып кіріп, азаматтың атына қарызға ақша сұрайтындар да көбейді. Бұл да аңдамағандарды шаңылдыратын айла. Мысалы, сіздің атыңызға орысша мәтінде «Сәлем, қалың қалай, кешке дейін 300 мың теңге бере тұршы» деген тақылеттес SMS хабарламалар келді ма? Сіз жалпы осы алаяқтардың айласына түскен кезіңіз болды ма? Жоқ, маған негізі SMS хабарламалар келген жоқ, бірақ алаяқтар маған хабарласқан кездері болды. Мен олармен қалай күресем? Олар бірінші кезекте орысша сөйлейді. Мен оларға бірден қазақша жауап берем, олар қазақша түсінбейді. Содан кейін өздері телефон тұтқасын тастай салады. Жалпы бұл осы мәселеде біз жағаны кеңге салмауымыз керек екен. Себебі қазір еңбектеген баладан еңкейген кәріге дейін, білесіз, ұялы байланыс ұстап отырады, күні бойы. Ал алаяқтар көбінде егде тартқан адамдарды алдағысы келеді, мүмкін білетін шығар ақпараттарды. Ал біз Астана тұрғындарын осы сұрақты қойып, көрдік, енді бірге тыңдайық. Жазады WhatsApp арқылы. Сіздің шотыңыздан кредит алып жатыр, бірдеме боғат жасаймыз. Я, маған бірнеше мәрте бейтаныс нөмірден хабарласып, сізге хабарлама жібердік. Кодты айта қойыңыз деді. Ну, от знакомых странные сообщения приходят. Таныстарының суретімен сол нөмірден біртүрлі хабарламалар келіп тұрады. Көбі қарыз ақша сұрайды. Әрине, бұл алаяқтардың ісі екенін бірден түсінемін. Бұл тұста айта кететіні, президент Қасым Жомарт Тоқаев халыққа жолдауында қаржылық және цифрлық сауаттылықты артыруға басымдық бергенін айтқан болатын. Мектептерде, жоғары оқу орындарында қаржылық және цифрлық сауаттылық негіздерін үйрететін білім бағдарламасын енгізу қажет. Бұл жұмысты үкімет қаржы саласын реттеу органдармен бірге атқару керек. Сонда менің түсінген бойынша заң бар, бірақ кішкене солқылдақ. Сонда мына интернет алаяқтармен біз қалай күресеміз? Интернет алаяқтарына 3 жылдан 9 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Құзырлы органдар жұмысқа әрекеттерді анықтау оңай болмай тұр. Дегенді жаңа қалға тартып отыр ғой. Мәселен, Сенат депутаты Әсем Рахметова үкіметке интернет алаяқтық үшін жазаны қатаңдатуды ұсынып отыр. Депутаттың пікірін бірге тыңдап көрейікші.
интернет алаяқтыққа әсіресе терең фейктер жалған аккаунттар құру немесе фишингтік шабуылдар жасау сияқты жоғары технологияларды қолдану арқылы халықты алдағандарға жазаны қатайтуға қатысты заңнама бойынша ұсыныстар енгізу. Терең фейктер мен жасанды интеллектілік технологияларды қолдана отырып жасалатын қылмыстың алдын алу мақсатында оларды пайдалану реттейтін заңнамалық бастамаларды әзірлеуді, сондай-ақ жалған деректерді анықтау, жасанды интеллект технологияларын қолдану арқылы жасалған мазмұнды сәйкестендіру тетіктерін пысықтау арқылы заңнамалық деңгейде нейрожелінің көмегімен жасалған контентті таңбалауды міндеттеуді. Азаматтар күдікті әрекеттер туралы хабарлай алатын және кеңес ала алатын арнайы сенім телефондары мен онлайн платформаларды әзірлеу. Айнур, менде тағы бір сұрақ. Мына интернет алаяқтар тек біздің елде ғана осындай мықты болып тұр ма? Мүмкін шетелде де бар шығар. Олармен шетелде қалай күресіп жатыр? Арман Матайұлы, ең қиыны да осы болып тұр ғой. Бұл интернет алаяқтары деген дүниенің төрт бұрышында отырып-ақ интернет болса болды. Қазақстан, қай ел сол елден өздері таңдап алып, жаңағы алдап отыр ғой, арбауына түсіріп. Бұларды анықтау оңай болған жоқ. Ал мысалы интернет алаяқтары дүниенің кез келген жерінде дедік қой. Ұлыбританияның құқық қорғаушылары Европолдағы әріптестерімен бірлесіп ірі онлайн платформаның заңсыз қызметін әшкереледі. Оның көмегімен алаяқтар әлем бойынша 40 мың жалған сайт ашып пайда тауып келген. Бұл үшін қаскөйлер ақпараттық технологиялар арқылы танымал брендтер мен банктер, денсаулық сақтау және пошта қызметтерінің сайттарын пайдаланған ғой. Енді сөйтіп тұтынушылардың электронды поштасын, құпия сөздер мен банк қызметкерлерінің жаңағы деректерін алып, осылай мүмкін сыбайластық та бар шығар, бірақ ешкім ол туралы әлі жайғашпайды. Олар мұнымен шектелмей, өзге адамдарға жаңағы осы айлакерлігін үйретіп, бір жылда 300 стерлинг фунт алып келіпті. Бұл енді Ұлыбританиядағы жағдай туралы айтып отырмын. Сонда алаяқтар дүниенің кез келген жерінде бар деп айтуға болады. Өкінішке орай, қайтеміз енді. Әзірге енді көрермендерімізге айтарымыз, сақ болыңыздар, алаяқтарға алданбаңыздар. Ешкімге сенбеңіздер деп айта алмаймын енді, бірақ алаяқтарға міндетті түрде алдану керек емес.